нам технология кіріспеппен бойынша 9-шы дәріс. Дәрістің тақырыбы көміртекті нанықұрылымдардың қасиеттері. Қысқаша ашылу тарихы. Сфералық жоғары симметриялық көміртек молекуласының пайда болуы туралы болжамды 1970 жылы жапон ғалымы Ейжи Осава жасады. 1971 жылы шыққан Осава және Йошида кітабында көміртек атомдарын құрылған үш өлшемді икосаэдрлік құрылымдарын пайда болу мүмкіндігі талқыланды. Және мынандай кек құрылымы бар, С-60 қиық икосаэдр көрсетілген. Кейінен кеңес одағында профессор Дмитрий Анатольевич Бочвард Елена Гальперн аспирантымен бірге 1973 жылы осындай молекулалардың теориялық есеппен Хюккель әдісімен есептегенде тұрақтылығын дәлелдеді. Ричард Хофманның тобы алғаш болып фуллерендерді заттардың электрографит ақауларының экспериментальды анықтамасын қолма-қол алды. 1983 жылы бұл топ екі өркешті спектр деп жарияланды, бірақ жағдай бұны түсіндіре алмады. Нәтижесінде екі өркешті спектр. Бір жылдан кейін Ролфинг әріптестерімен бірге көпшілік спектрлердің массасын С-60 және С-70 қолға түсірді, бірақ өзінің мақаласына көміртек кластерін байланыстырмады. Смолли басқаруымен ағылшын рота және оның америкалық топтары фуллерендер ашылуының авторлары болып табылады. Олардың жасаған жұмыстарының негізгі ойы жұлдызаралық көміртектің химиялық формасын атмосферада қызыл гиганттардың үлгілері туралы шартын анықтау. Олар графиттің лазерді буландыру арқылы алынған өнімдерді зерттеп молекулалардың сфералық формаларын болжамдады. Оларды, осы формаларды Бакминстер фуллерен деп атап, қысқаша атауы Баки бол, архитектор Ричард Бакминстер фуллердің құрметіне атаған. Фуллерендер құрылымының қарқынды зерттеулері 1991 жылы ғана басталды. Осыдан кейін Кречмер, Хофман және басқа авторларға осы заттарға өндіруге мүмкіндік алды. Бұл тазартылған гелий ағынында электрик доғада графиттің буландыру әдісі жиналған күйде С-60 фуллерені 15% құрайды. 1991 жылы калий 3 көміртек 60 қосындысы 18 кельвин температурада асқыну өткізгішті болатыны көрсетілді. Одан кейін кризистік температураны 35 кельвинге тең рубидий Цезий-2С60 қосындысы алды. Фуллерендерді ашқан үшін Харальд Крота, Роберт Кюрл, Ричард Смолли 1996 жылы химиядан Нобель сыйлығын марапатталды. Бөліктенген бесбұрыштың ережесіне сәйкес фуллерендердің ішінде бесбұрыштары бір-біріне байланыстырылмаған фуллерендер ең тұрақты болады. Ең кіші фуллерен 20 көміртек атомынан тұрады. Көміртек атомдарының саны 60-тан төмен фуллерендер тұрақсыз болып табылады, ал С-60 фуллерені Бакминстер фуллерен немесе Бакибол деп аталатын ең тұрақтысы болып табылады. Мына суретте көрсетілген осы фуллерендердің түрлері. С-60 молекуладағы әрбір атом 6 бұрышқа және 1 бесбұрышқа тиесілі. Изомерлік клеткалардың түрлері 60 көміртегі атомдарын құрайды. Бұл тек 1812 мүмкін болатын математикалық болжамдарының бір. Көміртегінің қапталған түрі 60-тан кіші және 70-тен атомнан көп құруы мүмкін. С-N. N28, 42, 52, 58, 70, 76, 82, 84, 90. 100, 180, 190, 240, 540, 960. Осындай түрлі фуллерендер айқындалды. Мына суретте көрсетілген С-60 фуллеренін алып, оны екіге бөліп, сонда төменгі жағын 1:10 бөлігіне бұрған кезде, арасына 10 атом, көміртек атом қосқан кезде біз С-70 фуллеренін аламыз. Бұл осы Кюрл жасаған, жазған мақаласын алынған мәлімет. Фуллерендердің құрылысы және көптеген анықталған құрылысы С-60 тұрақты изомері
26 бұрыштан және 12 5 бұрыштан циклдан тұрады. Молекула 9 қабырғадан құрылады. Геометриялық жағынан ол икосаэдрді құрайды. Домалақ жақшаның ішінде химиялық құрам мен симметрия топтары, ал тік жақшада атомдар саны беріледі. Молекулалардың радиусы C60 0,10,3512 нанометр тең, ал CC байланыстың ұзындығы 0,10,1391 нанометр. Басқа байланыстардың ұзындығы 0,10,1455 нанометр. Бес бұрыштар өзара сәйкестенбейді. Мына суретте Леонардо да Винчи салған қисық косаэдрлі ағаш моделінің суреті. C70 фуллерені C60 фуллерінің кейінгі оқшалонған бес бұрыш заңына сәйкес 8149 изомердің бірі. Кез келген негізгі молекулалар икосаэдрлік 60 көміртегі атомының кластері молекулалар арасындағы ван дер вальс байланысы арқылы кристалл молекулаларын әлсіз ете алады. Фуллерендерді кристалл деңгейде фуллерит деп атауға қолайлы. 300 Кельвин температурада фуллерит C60 кезінде тор параметрі 1,10,415 нанометр. Егер атомдар саны кластерде 1 миллионнан 10 миллион құраса, гиперфуллерендер немесе гиганттық фуллерендер көміртектің құрылымдары өте тұрақты болып келеді. Бұларда фуллерендер бір-бірінің ішінде қабықшалық құрылымды құрайды. Гиперфуллерендерінің ең жұқа қабықшасы C60 сәйкес келеді. Одан кейін C240 мысалы, мына жерде мынандай түрде жазылады. Мына орташа салған, яғни білдіреді бізге C60, C240-тың ішінде C240, C540-тың, әрі қарай C960-тың 40 ішінде, және де 1500 атомы бар фуллерінің ішінде. Осындай гиганттық, яғни гиперфуллерінден пайда болады. Осындай үлгілердің радиустарының айырмашылығы графит қабықшасы аралығындағы арақашықпен сәйкес келеді. Гиганттық фуллерендердің атомдар саны 240, 540, 960 және 1500 икосаэдрлік симметрия құрайды. Ол құрылымның пайда болуы аморфты көміртегінің кішкене бөлшектерінде электрондардың қарқынды шоғы әсерінен жүреді. Яғни полиэдрлік графиттелген көміртегі бөлігінде немесе көміртек нан түтікшеде. Көміртек атомдары жартылай орын бастырылған сфералық құрылымдар гетерофуллерен деп аталады. Мысалы C59b, C59n 2 рет, C58b2, C57b3, C59b2n, C69b, C69n. Мында көріп отқандай, бір көміртек атомы орнына, бір немесе 2-3 көміртек атомы орнына біз бор, азот және де осындай орын басса, бұл гетерофуллерендер. Оларды бор қосылған графитті буландыру немесе графитті N2 азот және де метанамин CH3NH2 және басқа да азот құрылымды заттарды буландыру арқылы алуға болады. Көміртек атомдарының орнын басқа элементтер басып алғанда фуллерен молекуласының икосаэдрлік симметриясы бұзылады, электрондық құрылымы өзгереді және оның әрекеттесу қабілеті артады. Фуллероидтер немесе квазифуллерендер бұл фуллерендерге ұқсас заттар. Олар классикалық фуллерендердің көміртекті қаңқасына қосымша атомдар енгізілгенде, қаңқадан атомдар кетірілгенде немесе қаңқаның байланыстары үзілгенде пайда болады. Алты бұрыштары жоқ фуллерендерге ұқсас молекулалардың түзілуі туралы болжамдар жасалынды. 1982 жылы C20H20 додекаэдран синтезделген. Оны 20 көміртек атомдары бар фуллероидтің тұйық молекуласына айналдыруға болады. Фуллерендерге ұқсас молекулаларда 6 және 5 бұрышты көміртек сафеналардан басқа 4 және 8 атомдар болуы мүмкін. CC байланыстың орнына метилендік топ басса, онда гомофуллерендер пайда болады. Байланыстар үзілмей көміртек атомдары кетірілген жағдайда норфуллерендер құрылады. Гидростатикалық қысымы, фотохимиялық қоздыру және тағы басқа факторлардың әсерінен фуллерендердің молекулалары бір-бірімен ковалентік байланыста болады және полимерлер пайда болады. Мысалы,
C62 рет, C72 рет, C60-70 димерлері, C63 рет тримері, тізбекті және қаңқалық C60 және C70 полимерлері. C60 фуллерен қатты қара түсті, инертті ортада 1200 кельвин температурға дейін тұрақты болады. C60 фуллериттің балқу температурасы 1180 градус Цельсий. Қалыпты жағдайда оның тығыздығы 1,169 грамм сантиметр куб. Графит пен алмаздың тығыздығы сәйкесінше 2,13 грамм сантиметр куб және 3,15 грамм сантиметр куб. Фуллериттің осындай тығыздығы аз болғаны себебі оның іші бос. Графит фуллерит енді тыйым салынған аумақтың ені 1,5 электрон вольтқа тең. Жартылай өткізгіш болып табылады. Фуллеренің иондану энергиясы 7,158 электрон вольт. C60 фуллериттің 298,115 кельвин температурада, яғни бөлме температурасында жылу сыйымдылығы 525,16 джоуль моль кельвин. Ал энтропиясы 427,1 джоуль моль кельвинге. Электр кедергісі 1014 Ом метр. Онда меншікті электр кедергісі көрсетілген. Фуллерендердің алу әдістері. Бірінші әдіс ол графиттің буландыруы мен десублимациясы. Екінші әдіс көмірсутектердің пиролизі. Графиттің буландыруы 2000 кельвин жоғары температурада өткізіледі. Буландыру үшін қыздыру тәсілдері қолданылады. Бірінші доғалық, яғни электр доға көмегімен. Екінші резистивтік джоуль жылу есебінен. Үшінші сәулелік, яғни лазер сәулелендіру, күнді концентраторлары немесе электрондар шоғы көмегімен. Төртінші плазмалық. Бесінші индукциялық, яғни жоғары жиілікті тоқтармен. Графитті газдық фазаға айналдыру үшін магнетрондық тозаңдату қолданылады. Фуллерендердің ашылуына әкелген алғашқы эксперименттерде импульсті лазер шоғымен графит буландырылды. Мұнда фуллерендер миллиграммдық мөлшерде синтезделді. Инертті газ ағынында графит электродтар арасындағы электр доғада графиттің буландыру мен десублимациясы фуллерендердің лабораторияда алу әдісі кеңінен таралған. Жағдайлардың көбісінде инертті газ ретінде гелий қолданылады. Бұл процестің зертханалық нұсқасын Крешмер мен Хоффман ұсынған. Процесте анод шығындалады және екі өнім өндіріледі. Реакциялық камера қабырғаларында фуллерен құрамды күйе және тығыз күйе жиынтықталған катодтық тұнба. Күйеге буландырылатын графиттің тек қана 30-40% айналады. Доғадағы температура 4000 кельвин құрайды. 6 мм диаметрлі графит аноды пайдаланғанда фуллерендердің максимал шығуы 10-15% құрайды. Бұл жағдайда анод пен катодтың арақашықтығы 3-5 мм, ток күші 80 ампер және гелийдің қысымы 106 килопаскаль, 800 мм сынап бағанасы болуы қажет. Токтың шамасы емес, оның тығыздығы негізгі параметр болып табылады. Сондықтан анод геометриясының өзгеруі фуллерендерді алуға тиімді ток күшін өзгертеді. Реакциялық камерадағы қысымның мағынасы бар. Доғалық қондырғылардың түрлері. Бірінші түрі қуыс катоды бар 3 электродтық қондырғы. Екіншісі органикалық еріткішке батырылған доғасы бар 2 электродтық қондырғы. Үшіншісі ұнтақ графитті доғаға жеткізу құрылғысы бар 2 электродтық қондырғы. Төртінші ұнтақ графитті катодтағы саңылаудан доғаға жеткізу құрылғысы бар 3 электродтық қондырғы. Фуллерендерге басқа заттармен оптика салу үшін оларды электрод құрамына қосады. Мысалы, электродтарды жұқа металдық ұлпамен қаптау арқылы. Доғада фуллерендердің пайда болуын бір қатар механизм қарастырылады. Пентагондық механизм. Буландырған фазадан көміртек молекулаларының конденсация кезінде графендерді құрайтын кластерлер пайда болады. Графендер белгілі өлшемдеріне жеткенде 6 қырлы сақиналарға C2 димерлері жалғанады, баланстар ығысады, бір алты бұрыштың орнына 2 бес бұрыш құрылады.
жазық кластерлер бұрмаланады. Бес бұрыштық сақиналар кездейсоқ түрде қайта үлестіріледі, қанқа жабылады және С60 молекуласы құрылады. Тұйық құрылымдардың пайда болу үшін өсетін кластерлер жоғары температура аумағында жеткілікті уақыт ішінде орналасу керек. Фуллериндерді алу үшін көмірсутектердің пиролизі екі түрде қолданады. Біріншісі, микротолқынды плазма, индуктивті байланысқан плазма немесе лазерсіз өндіру көмегімен тоттандырғышсыз көмірсутектерді қыздыру. Екінші, көмірсутектерді жартылай жандыру. Фуллериндерді қолдану. Энергетикада ток көздері, астын өткізгіштер, отынның қоспалары түрінде. Материал тануда оптикалық, магниттік, фотоэлектрик және изоляциялық материалдар, тонерлер, композиттер, мембраналар жасалынады. Сенсорикада қолданылады, биологияда, медицинада. Фуллериндердің катализде қолданулары. Белсенді компоненттер ретінде, гомогенді катализде лиганттар ретінде, гетерогенді катализде тасымалдағыштар ретінде. Фуллериндердің қолданулары. Бірінші, сілтілі металдардың фуллеридтерінің асқын өткізгіштер жасалынады. Екіншісі, фтор қосылған фуллериндерден фтор полимерлер жасалынады, мысалы поли, тетра, фтор, этилен, тефлон модификацияланады. Үшіншісі, иілгіш фотодиодтар, күн батареяларымен қорғау функциялары бар полимерлік әйнектерді жасағанда модификацияланған фуллериндерді қолдануға болады. Фуллериндердің биологияда қолдануы. Фуллериндердің органикалық өнімдерін, ДНК-ны фотобөлшектеу, спид протезасын ингибирлеу, нейропротективтік әсер ету және апоптаз клетканың табиғи өлімі үшін қолдану. Ауруларды, Альцгеймер, Паркинсон ауруларын, сал ауруын жете атеросклерозды емдеу үшін қолдану. Белоктарды модификациялауға. С60 молекуласының диаметрі стероидтік гормондарға немесе белоктың альфа спиральдарына ұқсас болғандықтан фуллериннің модификациялары энзимдер мен рецепторлардың лиганттары бола алады. С60 фуллерені Е витаминнан 10-100 есе күштірек антиоксидант болып табылады. Фуллериннің қолдануы тағы да фуллериндер мен олардың композиттерден жасау мүмкіншіліктері қарастырылады. Қандай кім? Суперконденсаторлардың электродтарын, полимер ұрпалары негізіндегі жасалған иілгіш күн батареяларында электрондардың акцепторларын, рентген сәулелерінің фотодетекторларын, отын элементтеріне катализаторлардың тасымалдаушыларын, фуллерен негізіндегі фотондық қондырғыларын. Келесі слайдта көрсетілген ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Келесі слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Бакебол қалай ашылды? Екінші. Гиперфуллеренің жұқа қабықшасы қандай? Үшінші. Гетерофуллеренің қалай алынады? Төртінші. Квазифуллерен, норфуллерен мен гомофуллеренің фуллеренен айырмашылығы қандай? Бесіншісі. Графиттің буландыру түрлері. Тыңдағандарыңызға рахмет.